Құрметті достар, сіздерді осы жерде көргеніме өте қуаныштымын. Қарапайым, бірақ маңызды нәрсені еске салғым келеді. Сізге қажеттінің бәрі өзіңіздің ішінде бар. Біз жиі күш пен сенімділікті сырттан іздейміз. Бірақ шын мәнінде олар жүрегіміз бен санамызда жасырынған. Мен де өз жолымды бастағанда күмәндандым. Өзімді қабылдауға, өз күшіме, өз құндылығыма сенуге үйренуге тура келді. Бірақ менің шындығым өз ойым мен өзіме деген сеніме байланысты екенін түсінген сәттен бастап бәрі өзгере бастады. Бүгін мен өзіңе және ішкі даусыңа сенуді үйренудің қаншалықты маңызды екені туралы айтқым келеді. Бұл әрқашан оңай бола бермейді. Бірақ мен сенемін, әрқайсымыздың ішімізде орасан зор күш пен потенциал бар. Біз бәріміз бақытқа, табысқа және сүйіспеншілікке лайықпыз. Ең бастысы, біз бұның бәрін өзіміз жасай аламыз. Тек өзімізге сенсек болды. Сондықтан бұл жолды бірге бастайық. Бір қадамнан, өзімізге деген сүйіспеншілікпен және сеніммен. Есіңізде болсын, сіздің ішкі әлеміңіз сіз қол жеткізгіңіз келетін барлық нәрсенің кілті. Сенімділік бізбен бірге туатын нәрсе емес. Ол біз бойымызда құрып, күн сайын бекітіп отыратын қасиет. Ол күшейген сайын біз де күшейеміз. Алдағы 21 күнде осы сөздер сенің санаңды қайта қалыптастыруға, сеніміңді нығайтуға және ішкі күшіңді оятуға көмектессін. Күнде тыңда, сеніммен жүр, терең тыныс ал, ішіндегі қуатты сез. Ол әрдайым сенің бойыңда болған, сен оны тек тануың керек. Енді өз күшіңді иеленіп, өзіңе тиесілі сенімділікті қабылдайтын уақыт келді. Осы сөздер санаңа терең сіңсін. Сенің шындығыңды қалыптастырсын. Бұл сөздерді айт, оларға сен, солардың өзі бол. Мен кім екеніме сенімдімін. Сенімділік мен сырттан іздейтін нәрсе емес. Ол менде бар. Менің әр ойымда, сөзімде және әрекетімде көрініс табады. Мен өз құндылығыма күмәнданбаймын. Мен өзімнің дәл қазір қандай болсам да жеткілікті екенімді білемін. Мен өзіме толық сенемін. Мен өз шешімдеріме, түйсігіме және өмір жолымды таңдау қабілетіме сенемін. Маған басқалардың мақұлдауы қажет емес. Мен өзіме қолдау көрсетемін. Әр шешімім алға қарай қадам. Егер сүрінсем, мен даналықпен және күшпен қайта тұрамын. Мен мүмкіндіктерді оңай тартамын. Мен оларды іздемеймін. Олар өздері келеді. Менің энергиям сөзден де қатты әсер етеді. Өз сенімділігімен Мен өзіме қажетті адамдарды, жағдайларды және есіктерді ашамын. Мен өз сенімділігімен басқаларға шабыт сыйлаймын. Менің болмысым оларға да өздеріне сенуге болатынын еске салады. Мен өзімді қандай болсам да еркін және жайлы сезінемін. Мен өзімді басқалармен салыстырмаймын, сыртқы мақұлдауды іздемеймін. Мен өзімнің күшті жақтарымды, әлсіздіктерімді, ерекшелігімді қабылдаймын. Мен білемін, сенімділік мінсіз болу емес, өзіңді қабылдау. Менің әлеуетім шексіз. Мен өзімді шектеуден бас тартамын. Мен күмән мен қорқыныштың мені тоқтатуына жол бермеймін. Мен батылдықпен алға жүремін. Өз мүмкіндігімнің шегінен асатынына сенемін. Мен өзіме сенемін және кез келген жағдайды және алатынымды білемін. Өмір күтпеген оқиғаларға толы, бірақ мен берікпін. Мен кез келген қиындыққа тап болсам да, оны даналықпен және сенімділікпен жеңе алатынымды білемін. Мен өзімнің төзімділігіме, бейімделу қабілетіме және өсу мүмкіндігіме сенемін. Мен күмәннан арылып, өз күшімді қабылдаймын. Күмән маған енді қызмет етпейді. Мен сенімділікті таңдаймын. Мен әр бөлмеге сенімділікпен және сымбаттылықпен кіремін. Менің кім екенім туралы пікірге алаңдамаймын, өйткені мен өзімді білемін. Мен жасырынбаймын, көмескіленбеймін. Мен өз нұрыммен жарқырауға рұқсат етемін. Менің сенімділігім күн сайын әрбір қайталаумен, әрбір бекітумен, әрбір жасаған әрекетімен бірге күшейіп келеді. Мен өзіме деген сенімділікті нығайтып жатырмын. Мен сенімділіктің өздігінен келуін күтпеймін. Мен оны өз ішімде қалыптастырамын. Мен өзімнің кімге айналып жатқанымды мақтан етемін. Мен өз өсуімді көремін, өз жетістіктерімді мойындаймын және өзімді мадақтаймын. Құнды болу үшін мінсіз болу шарт емес. Маған тек өз болмысыма сенуді жалғастырып, алға басуды жалғастыру қажет. Менің өзіме деген сенімімді ештеңе шайқалта алмайды. Бөтен пікір де, сәтсіздік те, қорқыныш та. Мен мықтымын, себебі өз сенімділігімді өзім құрдым. Бұл менің болмысым, менің шындығым. Мен енді өткенімен анықталмаймын. Әр тәжірибе, әр сабақ мені қалыптастырды, бірақ мені шектемейді. Мен ескі оқиғалардан туған күмәннан босаймын. Мен бұрынғы өзім емеспін. Мен бүгін кім болуды таңдаймын, сол адаммын. Ал бүгін мен сенімділікті таңдаймын. Мен күшті таңдаймын. Мен өсуді таңдаймын. Менің көрінуіме де, естілуіме де толық лайықтымын. Маған кеңістік алуға рұқсат сұраудың қажеті жоқ. Менің даусым маңызды. Менің бар болуым маңызды. Мен бұл әлемге қорықпай, күмәнсіз келемін. Мен жасырып өмір сүруден бас тартамын. Себебі мен жарқырау үшін жаратылғанмын. Мен өмірімнің барысына сенемін. Мен енді асықпаймын. Мен өзімді итермелемеймін. Мен бәрі өз уақытымен болатынына білемін. Сенімділік барлық жауаптарды білу емес, алдағы нәрсеге төтеп бере алатынына сену. Мен табысты магнит секілді тартамын. Өз ойымды, әрекетімді және энергиямды молшылықпен үйлестіремін. Мүмкіндіктер менің жолымнан шығады, себебі мен оларды қабылдауға ашықпын. Мен қуаламаймын, мен тартамын. Өмір не әкелсе де, мен берікпін. Мен міндетті түрде көтерілемін. Мен қорқынышқа өзімді басқаруға жол бермеймін. Мен сәтсіздіктің мені анықтауына рұқсат етпеймін. Әр сынақ уақытша, бірақ менің күшім тұрақты. Мен шайқалмаймын. Мен өзімді абыроймен және сымбатпен ұстаймын. Мен сенімділікпен жүремін. Сеніммен сөйлеймін. Өмірмен жеңіл қадаммен алға басамын. Менің бойым, менің болмысым, менің энергиям барлығы сенімділікті көрсетеді. Мен шексізбін. Барлық шектеулер тек мен бұзудан бас тартқан кедергілер. Мен бұрын мені ұстап тұрған күмәннің, қорқыныштың және ескі сенімдердің бәрінен өтемін. Мен жасауға, кеңеюге, самғауға еркінмін. Мен тағдырымды өзім басқарамын. Мен жағдайдың өзгеруін күтпеймін. Мен әрекет етемін. Мен өз шындығымды ойларыммен, сөздеріммен және таңдауыммен өзгертемін. Мен өз өмірімнің жасаушысымын және мен оны сеніммен құрып жатырмын. Мен ойдан шығарылған шектеулерден де күштірекпін. Мен өзімді тежеуден, жарығымды басудан бас тартамын. Мен өз күшіме, өз нұрыма және өз сенімділігіне толықтай жарқырауға рұқсат беремін. Мен ешкімге ұқсамауға тырыспай-ақ, тек өз болмысыммен айналамды шабыттандырамын. Менің болмысым сенімділік пен күштің сәулесі. Мен кез келген бөлмеге басымды биік көтеріп, иығымды тік ұстап кіріп, өз орнымда екенімді білемін. Мен өз орнымды иеленемін және өз болмысымды мақтан етемін. Мен табысқа, бақытқа және сүйіспеншілікке лайықпын. Маған ештеңе кедергі бола алмайды. Маған ештеңе дәлелдеудің қажеті жоқ. Мен өміріме молшылықты құшақ жая қарсы аламын. Себебі мен гүлдену үшін жаралғанмын. Мен мүмкіндіктерді сеніммен қабылдаймын. Өйткені мен олардың кез келгеніне лайықпын және онымен күресе аламын. Мен анық әрі сенімді сөйлеймін. Менің даусымда күш, менің сөздерімде мән бар. Мен өзімді сеніммен білдіремін. Енді қорқыныштан үнсіз қалмаймын. Мен не айтсам да маңызды екенін білемін және даусымның сеніммен, әсемдікпен естілуіне рұқсат етемін. Әр қадамым мақсат пен күшке толы. Мен енді өз жолыма күмәнмен қарамай алға жүремін, тіпті жол айқын болмаса да. Мен дәл осы сәтте болуым керек жерде екеніме сенемін. Мен күмәндарды артқа тастаймын, себебі алға жылжу ойлаудан емес, әрекеттен туады. Мен өз қабілетіме сенемін, өз жолыма сенемін. Мен қиындықтан қорықпаймын, себебі кез келген кедергіден өтуге қауқарлымын. Әр сынақ мені күшті, дана, Өзімнің ең жақсы нұсқама жақындататын мүмкіндік. Ештеңе менің кім екеніме деген сенімімді шайқай алмайды. Мен армандарыма ұмтылуда тоқтаусызбын. Ешқандай кедергі, сын не күмәнді сәт мені тоқтата алмайды. Мен берікпін, мен мақсаткермін, мен лайық өмірімді құруға бел будым. Мен қорқыныштан, шектеуден асып, өз ұлылығымен батыл түрде жүремін. Менің ақыл-ойым шоғырланған, жүрегім батыл. Мен енді мазасыздық пен күмәнға ерік бермеймін. Мен өз ойларым үшін жауапкершілік аламын. Позитивті, сенімді, өзіме деген мызғымас сенімді таңдаймын. Әр тынысыммен өз күшіме көбірек енемін. Тоқта. Осы сөздердің бойыңа тарағанын, бойыңды қуаттандырғанын сез. Бұл сенімділік сырттан келмейді. Ол сенің болмысың. Әр растаумен сен оны нақтылай түсесің. Терең тыныс ал да, осы сенімділіктің бойына орнығуына рұқсат бер. Сен қуаттысың, сен қабілеттісің, сен тоқтатылмассың. Әр айтылған сөз өз-өзіңді құрметтеудің дәнін септі. Әр қайталаумен ол күшті бола түседі. Бұл сенімділік енді сенің ажырамас бөлшегің. Оны қайда барсаң да өзіңмен бірге алып жүр. Өз-өзіңе сен, сонда сен тоқтаусыз боласың. Сенімділік бұл бөлмеге өзіңді бәрінен артық деп емес, ешкіммен салыстырудың қажеті жоқ екенін сезіп кіру. Жалғыз шектеулер сен өзіңе қойған шектеулер. Олардан асып түс. Өз ұлылығыңа енуге рұқсат бер. Саған сенімді болу үшін рұқсаттың қажеті жоқ. Саған күшті болу үшін растау керек емес. Өзіңе сен, әлем сені ертіп келеді. Өзіңе деген сенімділік бұл шын мәніндегі суперқабілет. Өзіңе сенуді бастаған сәтте сиқыр басталады. Қазір сәл тоқтап, артқа бір қара. Өзгерісті сезіп тұрсың ба? Не өзгерді? Сенімділік оны күшейткен сайын өсетін нәрсе. Өзіңнің құндылығыңды күн сайын растап, сенуді жалғастыр. Өз әсеріңмен бөліс. Ең сүйікті растауыңды, не сезінген өзгерісті жаз. Ең бастысы өзіңе сен. Сен қазірдің өзінде жеткілікті адамсың. Енді басыңды биік ұстап, әлемге қадам бас.